Сәлем баршаңызға, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз пиццаға арналған оригинал соустың рецептісін қалай жасау керек екенін үйренетін боламыз. Менің YouTube каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де осы соуспен алдағы уақытта қалай пицца жасау керек екенін, қамырын қалай илеу керек екенін сіздерге бөлісетін боламын. Дәл пиццериядағыдай пицца жегілеріңіз келсе, міндетті түрде осы соуспен жасаңыздар. Ешқандай да майонез, кетчуп қолданбайтын боласыздар. Ол үшін 3 қызанақты аламыз. Негізі, егер де қызанақтарыңыз үлкен болса, екеуін алсаңыздар да жетеді. Қызанақтың қабығын осылай пышақпен тіліп шығамыз. Және де үстінен қайнап тұрған суды құямыз да 10-15 минутқа бетін жауып қоямыз. Бұл тәсілмен біз қызанақтың қабығын оңай ашып аламыз. Бізге қабығы керек болмайды. Енді қызанақтарымызды блендермен езіп аламыз. Міне біздің қызанақтарымыз дайын, осындай сұйық масса пайда болады. Орташа отта біз табамызға зәйтүн майын құямыз. Зәйтүн майы болмаса, кәдімгі сұйық майды қолдануға болады. Соус жасағандағы ең маңызды специялардың бірі орегано приправасы. Міндет түрде осы приправаны қолданыңыздар. Осылай біз 1 минут шамасында үзбей қозғап отыруымыз керек. Және де суретін экран бетіне қалдыратын боламын. Үстінен сарымсақты теркадан өткізіп, немесе пышақпен турап саламыз, және де тағы да кішкене қуырамыз. Үстінен қызанақ шырынын құямыз, және де 1-2 минут араластырып қуырамыз. Қатты отта бұрқыратып тұрып, қайнатудың қажеті жоқ. Соус қайнай бастаған кезде шай қасықтың ұшы толар толмас тұз және де бір шай қасық тәтті паприканы салып тағы да 1-2 минут қуырып аламыз. Бар жоғы жалпы алғанда 4-5 минутта қуырылып дайын болады. Міне біздің соусымыз дайын, өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, келесі видео сабақтарда кез келген пиццаға арналған қамырды қалай илеуге болатынын көрсетемін. Менің YouTube каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Және де сұранысқа өте көп ие болып жүретін маргарита және де пепперони пиццаларының қалай жасалынатынын да бөлісетін боламын. Сіздерге видео ұнап жатса лайк басып, достарыңызға, туыстарыңызға таратуларыңызды сұранамын. Менің YouTube каналыма дамуына кішкене болса да үлестеріңіз болса, мен өте-өте қуанышты боламын. Және де пицца жасаған кезде осы соуспен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге балаларыңызға өте қатты ұнайтына мен сенімдімін. Барлық рецепт видеоның астында толығымен жазылған.